Светлана Бухарованың үй қамақта отырғанына 2-ші жылдан асты. Қанында қант мөлшері төмендеп, есінен танып құлаған бойжеткен бір ай комада жатты. Ем-дом аяқталған соң үйіне оралды, мүгедек болып. Сырқаттан мидың тірек буын қозғалысына жауапты клеткалар өліп қалған. Аяғын қозғалтып, ауруды сезінгенмен 28 жастағы Светлана өздігінен жүре алмайды. Арбаға таңылған арудың бар ермегі кітап оқу. Я 2 года не хожу. 2 жылдан бері сыртқа шығудан қалдым. Адамдар сияқты бұрынғыдай далада қатырғым келеді. Дүкенге өз аяғыммен барғым келеді. Мүгедек арбамен 5-ші қабаттан түсе алмаймын. Пандустар жоқ. Пандус қарастырылмаған үйде жоғары қабаттан мініп түсу қиын болған соң Светлана сотқа шағымданды. Қалалық сот шешімді мүмкіндігі шектеулі жанның пайдасына шығарды. Бірақ осыдан 30 жыл бұрын салынған тұрғын үйдің баспалдақ алаңында пандус алатын орын жоқ. Дегенмен мамандар бұндай жағдайда жиналмалы пандус жасауға болатындығын айтқан. Алайда қалалық әкімдіктен сот шешімін орындау мүмкін емес деген жауап келді. Пандусты жасалатындығына үміттенемін, бірақ бұл үй пандус салуға есептелмеген дейді, сонда қайтем. Сырт әлемнен қол үзген Светлана сонда да әкімдікке сеніп отыр. Ол қалайда жарық күнді көріп, мүгедек арбасында отырып та таза ауада қыдыратынан үмітті. Гүлвира Сетенова, Марат Ақажанов, Тәулік.